Алматыда құрылыс жүргізудің жаңа регламенті қабылданды. Жұмысы тоқтап қалған қала құрылысы кеңесі де жанданады. Алматылықтарды көптен бері толғандырып жүрген өзекті мәселенің бірі осы сала еді. Жұрт тау бөктеріндегі алма ағаштары кесіліп, биік үй салынып жатыр деп жиі дабыл қағатын. Бүгін қалалық мәслихаттың кезекті сессиясында осы мәселе талқыға түседі. Алматыдағы тоқтаусыз жүріп жатқан зәулім үйлердің құрылысы әсіресе тау бөктерінде тұратындарды қатты алаңдататын. Каменская плата обсерваториясының жанындағы даудамайға қатысты бір емес бірнеше рет эфирге материал дайындаған едік. Кекеліде қандай жағдай болғанын бәріміз көрдік. Оның біздің қалада қайталанғанын қаламаймыз. Өйткені ауқымы әлде қайда көп болады. Бұрын мына бөктердің барлығы алма бақ болған. Қазір жеке тұрғын үйлер қаптап кетті. Ал негізінен бау-бақша болуы керек. Қазір ебін тауып құрылысқа рұқсат алып, үлкен үйлер салып жатыр. Тұрғындардың бірнеше жылдық жанайқайынан кейін қала басшылығы бұл мәселенің оң шешімін тапқан секілді. Ендігі жерде Абай даңғылының оңтүстігі мен Әл-Фараби даңғылының солтүстік және Әшімов көшесінің шығыс айналма автомобиль жолының шығысына қарай тұрғын үй ғимараттарының биіктігі шектеледі. Сондай-ақ 2014 жылдан бастап Алматы қаласына кірген ауыл шаруашылық жерлеріне де бейберекет құрылыс жұмыстарын жүргізуге болмайды. Республикалық маңызы бар қалалардың аумақтарында жерді ауыл шаруашылығы мақсаттарына пайдалануға заңда көзделмеген. Бұл жер иелерінен бақ-бандық үшін ұсақ учаскелерге бөліп, одан әрі сатуына алып келді. Осылайша негізгі әлеуметтік объектілерінде құрылыстың бейберекет салуына жағдай жасап отыр. Осыған байланысты коллизия мен бейберекет құрылыстарды болдырмау үшін ауыл шаруашылығы мақсатындағы жер учаскелері бөлуге тыйым салынады. Бұған қоса таудың беткейлеріне 15 градус және одан да жоғары жерлерге кез келген мақсаттағы ғимараттардың жаңа құрылысына тыйым салынатын болды. 1 тамыздан бастап қала құрылысы кеңесі жаңа форматта жұмысын бастайды. Мәслихат құрылысқа қойылатын міндетті талаптар мен жобаларды қоғамдық талқылаудан өткізуді, әрі орналасқан жеріне қарамастан 5 қабаттан асатын барлық ғимараттар мен құрылыстар үшін қала құрылысы кеңесінің оң қорытындысын алу шарттарын мақұлдады. Жандос Айтбайұлы, хабар 24, Алматыдан.